9-шы сыныптарға енгізілген дінтану негіздері сабағының сағат саны көбейтілуі мүмкін. Қазір жылына 34 сабақ өткізіліп келеді. Келер жылы оқу бағдарламасы жетілдіріліп, балалар жаңа оқулықтармен оқытылатын болады. Себебі әр бала діннен хабардар болып, ақ пен қараны мектеп жасынан ажыратып өсуі керек. Депутаттармен кездескен Дін істері агенттігінің басшылары осылай деді. Басқосуда ұлтаралық келісім мен конфессияаралық ынтымақтастық мәселесі де сөз болды. Қазір агенттік ел азаматтарының діни сауатын арттыру мақсатында жер-жерде ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Еліміз бойынша мұндай топтардың саны 500, былтыр 1.300.000 тұрғынмен кездессе, биылғы жылдың 3 айында 330.000 адаммен тікелей тілдескен. Біріншіден, еліміздегі мемлекеттік саясат ұстанатын зайырлы қағидаттарымыз бен діни және адамгершілік құндылықтарымыз. Екіншіден, жалпы діндер туралы, Қазақстандағы діндер туралы, бүкіл әлемдегі діндер туралы жалпылай мәлімет. Үшіншіден, бұл әлбетте радикализм мен экстремизмнің алдын алу, сол туралы мәлімет беру. Осы үш үлкен бағытта сол ақпараттық топтар жұмысын жасап жатыр.